Кешарах, ты келеферде қортынды жаңалықтары, студия Дарият Шуни, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Көктем келіп, қардың көбесі сөгіле бастады. Өңір су тасқынына дайын ба? Қызыл су басу қаупы бар елді мекендерде қандай шаралар атқарылуда? Бүгін облысқа жұмыс сапарымен ішкі істер вице-министрі Юрий Ильин келіп, дайындық барысын байқады. Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы Жақсылық Сқақов 85 жасқа толды. Еңбек ардагері 50 жылға жуық өңіріміздің дамуына атсалысқан. Мерейтой иесін облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Жауырына жер ескенбеген палуандардың додасы. Петропавлда әскери институттың 20 жылдығына орай институт барысы турнир өтті. Өңірімізге жұмыс сапармен ішкі істер вице-министрі келді. Юрий Ильин, Түкшақ пен Уәлиханов тайынша Есіл ауданындағы су алу мүмкін аумақтарды жоғардан бағдарлап, Сергеев су торабына аялдады. Вице-министр сол жерде Шалақын ауданындағы жеке құрамның даярлығын көріп, гидроторабтың жағдайын байқады. Мамандардың топшылауынша Шалақын ауданына қарасты 8 елді мекенге қызыл су жетеді. Төтінші жағдай орын алуы мүмкін елді мекендерді аудан әкімінің орынбасары Жанат Оспанов атап шықты. Село Городецкое. Городецкое, Мерген, Кривощокова, Ақамбарақ, Сергеевка, Астаган, Семиполка, Новопокровка және Браев елді мекендеріндегі кейбір үйлерге су жетуі мүмкін. Аталған ауылдар мен селоларда арықтар қазылып, жағалай бөгеттер тұрғызылды. Сол ауылдар мен селоларда тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, адамдар мен жануарларды эвакуациялау жоспары түзілген. Егер де жұмыс күші мен техника жетпей бара жатса, онда бұл шаруаға жергілікті агроқұрылымдар тартылмақша. Өңірімізге жұмыс сапармен келген ішкі істер вице-министрі Юрий Ильин, Түкшақ пен Уәлиханов тайынша Есіл аудандарындағы су алуы мүмкін аумақтарды жоғарыдан бағдарлап, Сергей су торабының маңына Түкшақ пен қонды. Ішкі істер вице-министрі алдымен Шалақын ауданындағы даярлықты байқады. Қауырт маусымға деп, жергілікті қазынадан 6 миллион 400 мың теңге қарастырылған. Қаражаттың 20% мотопомпаларға, 900 мыңы жанар жағармай алуға жұмсалыпты. Әкімдіктегілер инертті материалдар жеткілікті. Ауданға 3600 литр дизельді отын мен 1000 литр бензин бөлінді дейді. Осы күні Шалақын ауданының әкімдігі 100-ден астам адамнан жеке құрам жасақтаған. Олардың арасында медбикелер, малдәрігерлері, құтқарушылар, тәртіп сақшылары, электршілер мен коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері бар. Олар күн түн демей су тасқыны кезінде жедел әрекет етеді. Мамандар даярлықтарын пысықтау үшін оқу-жаттығу жиынын 4 рет өткізіпті. Қауырт маусымға аудан бойынша 45 бірлік техника әзір. Су басқан жағдайда адамдарды автобуспен тасымалдайды. Тұрғындар уақытша мектепке орналастырылады. Оларға жеңіл көлік пен азық-түлік жеткізілмек. Малдарды қауіпсіз жерге шығаратын жүк көліктері даяр. Мотопомпа әрбір селолық округте бар. Ішкі істер вице-министрі Сергей су торабының жұмысымен танысты. Нысанда ақау жоқ дейді осында. Су қоймасы 98%-ға толған. Бір жылдың ішінде осы жерден 3 миллиард текше метр су өткізу жоспарланып отыр. Секундына 2,5 мыңдай километр су өтіп өтейіз су арнасынан. Ал бұл гидроузыл 7600 километр секундына су өткізіледі. Сонда қазір 2,5 мыңдай су километріне өтсі, 7600, сонда бір 30-40% дегені өтіп тұр ғой су. Әлі сонда 60-70% әлі запас болады. Гидротехнический сооружениелерге бәрінде кезінде уақытында күздігіні дұрыс жөндеу жұмыстарынан өттік. Сондықтан қазір су өткізуге түгел дайындық. Ақ ұлпа бабымен ғана ерсе, бәрі ойдағыдай болады деп сендіруде вице-министр. Серьезных опасений по подтоплению населенных пунктов, которым угрожало в прошлом году у нас. Былтыр су басқан елді мекендерге биыл айтарлықтай қауіп төнбейді. Ішкі істер министрлігінің жеке құрамы қауырт кезеңге сақадай сай. Кейбіреуі Қызылорда облысында жұмыс істеп жатыр. Егер солтүстікте жағдай бақылаудан шығып кетсе, біз оларды осында жібереміз. Бүгін Торанғол көлінің үстімен ұшып өттік. Аталған су қоймасына қатысты кейбір мәселелер бар. Мұнда гидротехникалық құрылым салу үшін жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге облыс қазынасынан тиісті қаражат бөлінді. Тас және темір жолдың бойындағы су өткізгіш құбырлар мен арықтарды тазалауға күш жұмылдырылмақ. Жалпы өңірдегі бөгеттерден көп мөлшердегі су сәуірдің 10-нан бастап босатыла бастайды. Сол кезде аудандардағы барлық жеке құрамдар күшейтілген түрде кезекшілік жасайды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Ал күннің екінші жартысында Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Елен Петропавл су қоймасының жағдайымен танысты. Бүгіндері мұндағы тіршілік көзінің деңгейі 92 метрді құрап отыр. Әзірге судың ернеуден асуы тіркелген жоқ. Мамандар болса, қызыл су наурыздың соңы мен сәуір айының бас кезінде келеді деп жоспарлап отыр. Десе де қазара қар шығару жұмыстарын мықтап қолға алу қажет. Өйткені биыл ақ ұлпа нормадан екі есеге көп жауған. Тағы бұл күні вице-министр шаһардағы былғары зауыт ауданында тұрғызылған дамбаны да көрді. Мынау 1800-ден астам тұрғыны бар қаладағы былғары зауыт ауданы. Көктем келгенде дамбаға қарамастан мұндағы бірқатар үйлер тасқын судан зардап шегіп келген. Ал өткен жылы мұндағы 900 метрге жуық нысанға жаңғырту жұмыстары жүргізіліпті. Ондағы жөндеу шаралары өңірге келген Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Илинге көрсетілді. Есіл өзені арнасынан асқанда аудандағы үш көшеге су кіріп, бірнеше баспанаға қауіп төндіретін. Сондықтан биыл бұл жағдай қайталанбас үшін дамбаны қайта қалыпқа келтіру жұмыстары жасалды. Ол шараларға 600 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Жөндеу шаруаларын Каспака серіктестік атқарды. Олар екі жыл кепілдік беріп отыр. Апат айтып келмейді. Сондықтан төтенше жағдай бола қалса, мұнда адамдарды қабылдайтын екі мектеп әзірленген. Осы шараларды мықтап қолға алуды вице-министр де қадап айтты. Кейін мейман Петропавл су қоймасына да соғып мұндағы жағдайды байқады. Өткен жылы нысанның оң жақ қанаты күшейтілді. Жалпы қойманың сыйымдылығы 24,5 миллион текше метр. Бүгіндері мұндағы тіршілік көзінің деңгейі 92 метрді құрап отыр. Бұл өткен жылғыдан сәл төмен, дейді мамандар. Ал жалпы көктемгі қауырт маусымға дайындық күшейтілген. Солтүстік Қазақстан облысының аумағындағы 95 ауыл ел мекендеріндегі су тасқындарының қаупі бар. Сондықтан біз мынау ең біріншіден дайындалу жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Арнайы 1000-нан аса арнайы техника дайындалуда. Тиісті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген су баратын жолдарын ашып жатырмыз. Халықпен тиісті жұмыстар жасап жатырмыз. Бұл ең біріншіден түсіндіру, ақпараттандыру. Жалпы қызыл су наурыздың соңында не сәуір айының басында келеді деп жоспарлап отыр мамандар. Сондықтан өңірдегі су тасқынын алдын алу жұмыстарымен танысқан вице-министр дайындық шараларына оң бағасын берді. По прогнозным данным, которым мы на сегодня располагаем. Ауа райы қазір оң қабақ танытып отыр. Қар ақырындап еріп жатыр. Ерген қар суын қабылдай алатын су көздері оған әзір. Және резерв жеткілікті. Өткен жылы бөлінген қаржыға қосымша гидротехникалық құрылғылар тұрғызылыпты. Сондықтан қызыл су биыл аса қауіп төндіре қоймайды деп ойлаймын. Былғы қыс қарға сараң болмады, сондықтан ақ ұлпаны шығару шараларда қарқын алған. Бірақ оны күшейте түсу қажет, деді вице-министр. Ал жалпы қыс басталғалы қаладан 726 мың текше метр қар шығарылыпты. Бұл жұмыстарға петропавлдықтарда білек сыбана кіріссе жақсы болар еді, дейді мамандар. Өйткені коммуналдық мекемелерге қарап отыруға болмайды. Өз ауласындағы ақ ұлпаны әркім өзі шығарса, нұр үстіне нұр болар еді. Мағжан Ахмазина, Жұлдызбек Ермұханов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Өңірде Б корпусының мемлекетті қызметкерлерін аттестаттау жалғасуда. Бүгін 36 адам соңғы сынақтарын сәтті тапсырып шықты. Олардың қатарында облыс әкімінің орынбасарлары, құрылым басшылары, ревизиялық комиссия мамандары мен облыс әкімі аппараты да бар. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Бүгін мемлекеттік қызметкерлерді аттестаттаудың соңғы және жауапты сұхбаттасу кезеңі өтуде. Сынақты тапсырушылар өз қызмет саласына байланысты сұрақтарға жауап берулері қажет. Сондай-ақ тиісті нәтиже шығару үшін алғашқы екі кезеңнің көрсеткіштері де есепке алынады. Оның қорытындысы бойынша комиссия мүшелері қызметкердің лауазымын жоғарылату немесе төмендету бойынша шешім қабылдайды. Мемлекеттік қызметкерлерді аттестаттаудың мақсаты олардың кәсіби даярлық деңгейі мен жүктелген лауазымдық міндеттерді уақытылы және сапалы деңгейде орындау қабілетін айқындау. Сұхбаттасу барысында облыс тұрғындары тұрмысының сапасын арттырудағы олардың қабылдап жатқан шешімдері анықталады. Оған қоса қызметкерлердің стратегиялық ойлауы мен мемлекеттік басқарудың жаңа жүйесін қалыптастыруға қосқан үлесі де ескеріледі. Аттестаттаудың жаңа форматы мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби біліктілігі мен психологиялық дайындығын анықтауға мүмкіндік береді. Қайролла Галеев Петропавл қаласы әкімінің орынбасары қызметін 5 жыл бойы атқаруда. Ол қазір облыс орталығын абаттандыру, су тасқынының алдын алу мен тұрғын үй кезегі туралы сауалдарға жауап беруде. Комиссия мүшелері оның жауаптарына риза. Сынақтан сенімді өтушілердің қатарында Қарлығаш Макина да бар. Сложность работы
коллективе. Ұжым ішінде жұмыстың алға басуы әр қызметкерге байланысты. Алайда оларға бағыт-бағдар беріп, тиімді жолды көрсету жетекшінің міндеті. Сондықтан аттестаттауға дайындық үстінде мен стратегиялық жобалық құжаттарды қайта оқып шықтым. Бүгінгі күнге дейін өңірде аттестаттаудан 313 мемлекеттік қызметкер өтті. Оның 12-сіне қатысты лауазымын жоғарылату шешімі қабылданған. Сәуірдің 19-ына дейін аталмыш сынақты тағы 500-ден аса солтүстік қазақстандық тапсырады деп жоспарлануда. Эльмира Садуақасова, Жансұлу Тастемірова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Өткен жылы өңірде бруцеллезға шалдығу фактілері тіркелмеген. Тағы туберкулез сары аурудың дендеуіне жол берілмей, 11 ауру түрі бойынша көрсеткіштер төмендеген. Ал тұмауды жұқтыру көрсеткіші керісінше өскен. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында өткен брифингте айтылды. Елбасы өзінің бұйылғы жолдауында 5 негізгі басым бағытты айқындап, әдеттегідей барлық салаларды қамтып өтті. Маңызды құжатта сандық технологияларды дамыту қажеттігі де айтылды. Бұл орайда айтар болсақ, бүгіндері көптеген мемлекеттік қызмет түрлері электронды нұсқада көрсетіледі. Бұл қағаз басылықтан арылып, уақытты үнемдеуге септеседі, дейді тұтынушылар құқығын қорғау департаменті басшысының міндетін атқарушы Юрий Пузиков. Департамент 7 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Өткен жылы жалпы 1111 мемлекеттік қызмет көрсетілсе, соның 99,8% электронды түрде жасалған. Кейін Юрий Пузиков өткен жылы атқарған жұмыс қорытындыларына тоқталды. Оның айтуынша, теріскейдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты. 2016 жылдың қорытындысында тіпті кей ауру түрлері бойынша көрсеткіштер жақсарған. Заболевание кишечными инфекциями снизилось на 18,3%. Ішек инфекциясы аурулары 18,3%, вирустық сары ауру 20%, туберкулез 2,9%-ға кеміді. Тағы дизентерия 15%, бактериялы қазықтық уланулар 2%, көкжөтел 6%, менингококктық жұқпа 13% азайған. Бруцеллезбен ауырғандар мүлдем тіркелген жоқ. Ал керісінше, қыс мезгілінде өңірде тұмау өршіген екен. Ауруды 300-ден астам адам жұқтырыпты. Сол себепті облыста көп жылдан бері болмаған карантин орын алып, 4 мектеп, 3 балабақша уақытша жұмыстарын тоқтатқан. Бұдан бөлек тағы 13 нысанда жартылай карантин жарияланыпты. Мағжан Ахмадина, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. 24 наурыз халықаралық депрессияға қарсы күрес күні. Адамның күйзеліске ұшырауы бүгінгі таңда қоғам арасында белең алуда. Жас талқымайтын сырқат, жыл мезгілдерінің ауысуы, адам өмірінде кездесетін қиын жағдайлармен орын алатын тұрмыстық ахуалға байланысты туындауы мүмкін. Соның салдарынан адам баласы қатты жабығып, жұмысқа деген талпынысы жоғалып, қарапайым өмір салты өзгеріске ұшырайды. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде демекші. Күйзеліс белгілерін байқаған жағдайда бірден мамандар көмегіне жүгінген дұрыс. Олар әр адамның эмоционалдық жағдайын байқап, кешенді ем-дом шараларын бекітеді. Күйзеліс адамның эмоциялық жағдайы. Бүгінгі таңда оған жасы 40-тан асқандардың әрбір 10-шысы шалдыққан. Басым бөлігі әйел адамдар. Сондай-ақ бұл кесел жасөспірімдер арасында кең таралуда. Өз бойынан депрессияның белгілерін байқаған адам мамандар көмегіне жүгінсе, терең күйзелістің алдын алуға болады. Біз алдымен толық диагностика жүргізіп, пайда болу себептеріне үңілеміз. Қазір бізде шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар.
хабарымыз жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы Жақсылық Сықақов 85 жасқа толды. Агроном диқаншы ғалым 50 жылға жуық өңірімізбен еліміздің дамуына атсалысқан. Қарияның ерен еңбегі бірнеше рет еленген. Бүгінде Жақсылық Ғабдоллаұлы ерен еңбегі үшін құрмет белгісі, еңбек қызыл туысында марапаттардың иегері, мерейтойын облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Еңбек ардагері Жақсылық Сықақов кезінде ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткен. Машина трактор станциясында, кейін совхозда бас агроном қызметтерін атқарған. Мерейтой иесін аймақ басшысы Құмар Ақсақалов құттықтап, қарияның өмір жолына қысқаша тоқталып өтті. Жақсылық аға еңбек жолын 1954 жылы Полудинск машина трактор станциясының агрономы болып бастады. 20 жылға жуық біздің өңіріміздің ауыл шаруашылығы саласын басқардыңыз. Сіздің жетекшілігіңізбен мал шаруашылығында тың технологиялар қолданыла бастады. Соның арқасында ет пен сүт өндіру екесеге артып, егіннің берекелігі гектарына 5 центнерге дейін жетті. Бұдан бөлек Жақсылық Ғабдоллаұлы 1985 пен 91 жылдар аралығында Павлодар облыстық атқару комитетінің төрағасы болып қызмет етіп, сол өңірдің дамуына да сүбелі үлес қосты. Бұдан кейін аймақ басшысы мерейтой иесін марапаттап, сыйлық табыс етті. Как вы знаете, картины нашего самого известного художника Смирнова, мы посчитали, что это символ нашей области, поэтому от всех северо-казахстанцев добавить это. Кейін Жақсылық Сықақовты жерлестері де құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Біз енді сіздің соңыңыздан ерген інілеріңізбіз. Сонау 70-ші жылы келіп, ауыл шаруашылығында агроном болып істеп жүрген кездерде, мен ойлаймын, 80-ші жылдар осы мынау солтүстік Қазақстан өңірінде агротехниканың бір жоғарына шығына жеткен кез болды ғой деп. Өйткені әрбір дәннің қасынан минеральный удобрениенің гранулысын табу керек болды. И солай себілді да. И соған орай еліміздің мынау ауыл шаруашылығындағы егін шаруашылығы үлкен жағдайға жетіп өркендеді. Соның басы қасында жүрген сіз болдыңыз аға. Сізбен бір кездесу ол кезде сіздің ақылыңызды сөзіңізді тыңдау. Біз үшін үлкен мәртебе болатын. Жалпы Жақсылық Сықақов 1932 жылы 23 наурызда қазіргі Есіл аудандағы Бұлақ ауылында дүниеге келген. Қазақ мемлекеттік ауыл шаруашылығы институтын, Тимирязев атындағы ауыл шаруашылығы академиясын, Кеңес одағы коммунистік партиясының орталық комитеті жанындағы жоғары партиялық мектепті тәмамдаған. Бүгінде Жақсылық Ғабдоллаұлы 3 жылдан 7 немере мен 4 шөбере сүйіп отыр. Біздің жұмыс істеп жүрген уақытта біздің облыс бірінші рет мәдениеті жоғарғы жер деген неге атқа ие болдық. Земли высокой культуры, земледелие Северо-Казахстанской области. Сондықтан онда өзіміз бәріміз жұмыс істеген халықтың еңбегі, халықтар бізде сонда жақсы болды. Кездесу соңында барлығы естелікке суретке түсті. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавл қалалық ардагерлер кеңесінің төрайымы Сара Тасеменова 70 жасқа толды. Осынша уақыт ішінде түрлі саланың тұтқасын ұстаған жан шәкірт тәрбиелеп мемлекеттік қызметте де тер төкті. Бүгін еңбек ардагерін мерейтойымен оның әріптестері үзеңгілес достары мен туған туыстары құттықтады. Толығырақ келесі бейнематериалымызды. Сара Тасеменова өзінің еңбек жолын сонау 70-ші жылдардың басында ұстаздық қызметтен бастаған. Ол облыс орталығындағы нөмірі 43-ші орта мектепте оқушыларға неміс тілінен сабақ берді. Кейін білікті маман мемлекеттік қызметте де бірталай уақыт тер төкті. Соңғы 3 жыл бойы Сара Қайроллақызы Петропавл қалалық ардагерлер кеңесінің төрайымы қызметін атқарып келеді. Бүгін мерейтой иесін шаһар басшысы Марат Тасмағамбетов құттықтап, өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловтың атынан құттықтау хат пен бағалы сыйлық табыс етті. Бүгін мына залға мерейтой иесінің әріптестері мен үзеңгілес достары жиылыпты. Любовь Соболева Сара Қайроллақызын 40 жылға жуық уақыт біледі екен. Мен Сара Қайроллақызын 80-ші жылдардан бастап танимын. Ол кісімен бір жерде жұмыс істемесек те жақсы жан екен мақтанышпен айталамын. Өмірде шығармашыл адам, үнемі ізденісте жүреді. Көмек сұрап келген кісілерге қол ұшын бермей қайтармайды. Жиынға туған күн иесінің жұбайы, облыстың құрметті азаматы Жамбыл Тасыменов те келген. Олар зайыбы Сара Қайроллақызы екеуі осыдан 46 жыл бұрын шаңырақ көтерген екен. Бүгінде ата мен әже атанған жандар екі баладан 4 немере сүйіп отыр. Біздің отбасымызда тепе-теңдік. Бірімізді біріміз тыңдаймыз, біріміз мысалы бір идея болса оны қолдаймыз. Алдымен семьяда, отбасында ақылдасып аламыз. Қандай жұмыс болсын, ақылдасып жасаймыз.
сондықтан біздің арамызда ешқандай ұрыс жанжал болмайды. Жиын соңында қонақтар Сара Қайроллақызын туған күнімен құттықтап, өздерінің тілектерін білдіріп тарасты. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Ғасыр жасаған кейуана. Тайынша аудандағы Кременчук селосының тұрғыны Юзефа Бурашевская 100 жасқа толды. Ұлы Отан соғысы жылдарында қария партизандар құрамында болыпты. Өткен демалыс күндері мерейтой иесін аудан әкімі Ержан Имансламов құттықтап барды. Әріптесім Байболат Құлтанов әңгімелейді. Это все медали за вашу работу, да? Да. Юзефа Бурачевская шөберелерінің ортасында отыр. Олар үшін үлкен әжелерінің әңгімесі қызықты. Өйткені кейуананың көргені көп. Қария Отан соғысы жылдарында партизандар құрамында болыпты. Дәл жалындаған жастық шағында талай қиындықты бастан өткерген. 1942 жылы біз тұратын Белоруссияның Брест облысын неміс әскері басып алды. Темір жолдар, түрлі нысандар жау қолына өтті. Сол кезде немістер поляк тілінде сөйлегендерге тиіспеді. Мен полякша жақсы білгендіктен аман қалдым деп айтуға болады. Сондықтан қарсылас жақтың жауынгерлерімен емін еркін тілдесіп, олардың әзірлеген жоспарын біліп алатынмын. Кейін оны кеңес әскеріне жеткізетінмін. 1963 жылы Юзефа Бурачевскаяның отбасы тың егеруге Белоруссиядан Қазақстанға қоныс аударады. Кейін нәзік жанды Кременчук селосында сатушы болып қызмет еткен екен. Бүгін ғасыр жасаған мерейтой иесін Тайынша ауданының әкімі Ержан Имансламов арнайы құттықтап келді. Юзефа Казимировна. Здравствуйте. Поздравляю с днем рождения, с юбилеем. Спасибо. Крепкого здоровья. Кейуананың анасы да 108 жасқа жетіп көз жұмған екен. Ұзақ жасаудың сыры дұрыс тамақтанып, спортпен шұғылдану дейді Юзефа Казимировна. Бүгін мерейтой иесінің құрметіне орай үйге әулеттің үлкен кішісі тегіс жиылып отыр. 4 жастағы Настя есімді шөбересі әжесін құттықтап өлең оқып берді. Бабушка, бабушка, я люблю тебя. Только синий свинечок, нет, набегаю без, нас наш песенку споет и носочки связывает. Юзефа Бурачевская 3 қызынан 11 жиен мен 15 жиен шар сүйіп отыр. Байболат Құлтанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлда Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұлан Әскери институтының 20 жылдығы мен Наурыз мейрамына орай институт барысы жарыс өтті. Дүбірлі додаға 70 келден жоғары салмақ дәрежесінде 20-ға жуық балуан қатысып, өзара мықтыны анықтады. Балуандар белдесуін тамашалап қайтқан тілшіміз Елмира Садуақасова баяндасын. Белдесу 5 минутты құрайды, алайда кездесулердің басым бөлігі бұл уақытқа жетпей аяқталуда. Келесі болып бос кілемге әскери институт курсанттары Нұрсұлтан Құлжабай мен Абай Дәулеткелдинов шықты. Екеуі де күрестің қыр-сырын меңгергендер. Бұл белдесуде ұзаққа созылған жоқ, жеңіс қызыл кілемдегі балуанға бұйырды. Ол қарсыласынан өз айла тәсілін асырып, оны тізе бүктірді. Мен үшін енді қарсылас әрқашанда қарсылас мықты ғой. Өзінің күшін көрсетеді, өзінің қайратын көрсетеді. Сол үшін мен өз күш қайратым салуым үстіндемін. Қазақ күресі жамбас тәсілмен және қырға шалу тәсілмен өз айдамды салдым. Дүбірлі додаға 70 келі салмақтан жоғары 20-ға жоқ балуан қатысуда. Олардың қатарында әскери институт курсанттары, офицерлер мен келісімшарт бойынша қызмет атқаратын жауынгерлер де бар. Турнир біз жыл сайын өтіп жатыр. Бұл турнирдің мақсаттары мынау курсанттардың дене күш қасиеттерін дамыту. Және мынау моральдық психологиялық қасиеттерін тәрбиелеу, және мынау алда болатын облыстық қазақша күрес жарыстарына мына курсанттарды реттеу үшін. Дүбірлі дода жеңімпазы Дархан Дәулет атанды. Ол өткен жылғы турнир жеңімпазы. Биыл да өз мықтылығын дәлелдеді. Финалдық жекпе-жекте 18 секунд ішінде ол қарсыласының қос жауырынын жер ескетті. 5 жылдық тарихы бар институт барысы сайысындағы бұл ең тез жеңіс болып отыр. Эльмира Садуақасова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Аквафор. Суға арналған сүзгілер. Сенбі наурыздың 25-ін арналған ауа рай мәліметі. Түнде ауа температурасы -6-8, күндіз -2-4 градус болады. Күн құбылмалы. Батыстан соққан желдің екпіні секундына 5 метрге дейін жетеді. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба?
Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Қарапайым жүйелермен салыстырғанда Аквафор Марион ас үйде 3 есе аз орналады. Суды 3 есе жылдамырақ тазартады. Жылына 9 тоннаға дейін су үнемдейді. Модульдердің қызмет мерзімі 2 есе көп. Ал қызмет көрсетуге жұмсалатын қаражат қарапайым жүйелермен салыстырғанда 2 есеге аз. Сізде әрдайым таза және пайдалы ауыз су болады. Аквафор Марион премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.